Қазақстанда бензин мен дизель қымбаттайды. АИ-92 және АИ-93 маркалы бензин бағасы литріне 182-187 тенгеден 205 тенгеге дейін өседі. Баға өңірге байланысты өзгеруі мүмкін, яғни өсім 11% болады дейді энергетика министрі Болат Ақшолақов. Министрдің айтуынша, осы мәселеге қатысты бұйрықтың жобасы бүгін жарияланады. Бұйрық 12 сәуірде күшіне енеді, яғни сол күннен бастап Қазақстанда бензин мен дизель қымбаттайды. Елде бензин мен дизель отыны тағы да қымбаттайды. Бензиннің литрі 11%, дизельдің литріне баға 20% шарықтайды. Бас энергетиктің айтуынша, осы мәселеге қатысты бұйрықтың жобасы бүгін жарияланады. Бұйрық 12 сәуірде күшіне енеді. Яғни Қазақстанда 12 сәуірден бастап бензин мен дизель қымбаттайды. Министр Ақшолақов жанар-жағармай бағасын қымбаттата отырып, тапшылықты жоямыз дейді. Ақшолақовқа сенсек, ішкі нарықтағы жанармай жағдайын тұрақтандыру үшін Қазақстанның көрші елдермен салыстырғанда бағадағы айырмашылығын төмендету қажет. Қиын шешім болса да, осыған баруға мәжбүрміз дейді ол. Бөлшек саудадағы жанармай бағасының көтеру қажет, оның ішінде АИ-92 мен АИ-93 маркалы бензинге бағаны литріне 182-187 теңгеден 200 теңгеге қылу өсімі 11%. Дизель отының бағасын литріне 295 тенгеге орташа есеппен өсім 20%. Қазіргі өңірге байланысты баға 230 тенгеден 260 тенгеге дейін болып тұр. Осындай бұйрықтың жобасын бүгін жариялатын боламыз. Бағадағы айырмашылық мәселесін қазір қолға алмасақ, алдағы уақытта біз үлкен тапшылықтың куәгері боламыз. Әдетте егіс науқанда дизель отының тапшы болуы дәстүрге айналған. Ендігі оңтүстік өңірлер оны сезініп жатыр. Министр де Қазақстанда дизель тапшылығы болуы мүмкін дейді. Энергетика министрінің айтуынша, көрші елдердегі баға күрт көтерілген кезде Қазақстан дизель өндіру көлемін арттырса да, күз айларында оның тапшылығын қайта көрдік. Онсыз да шетел асып отырған қазақстандық дизельдің көлемі арта түсіп, биылдың өзінде 850 мың тонна дефицитке тап болуымыз мүмкін дейді ол. Былтырғы жылмен салыстырғанда наурыз айында тұтынудың көлемі 15% өсті. Бұл жалпы енді нормалдық жолда емес, жалпы 2-3% өсетін болса да біздер оны шешетін едік, мысалы 5% деген болса. 15 деген бұл басқа сөзбен айтқанда бұл басқа бағыттармен кететін дизель отының сол проблема болып тұр бізге. Сондықтан біздер осы сәуір айының ішінде және келесі айда үлкен-үлкен бір проблемалық тапшылық болмау үшін сол үшін біздер осында шешімге келіп отырмыз. Бас энергетиктің айтуынша, алдағы 6 жылда дизель көлемін бірнеше рет арттыратын мүмкіндік жоқ. Осы себептерге байланысты Қазақстан арзан отынмен басқа елдердің экономикасын субсидияландырып, өз ұлттық мүддесіне зиянын тигізіп жатыр деп айтуға толық негіз бар. Осылайша мұнайдың үстінде отырған ел мұнай өнімдерінен тапшылық көріп, бағасын қымбаттатуға мәжбүр. Елдегі 3 мұнай өңдеу зауытының қуаты жетпей жатқанда, қашан 4-ші мұнай өңдеу зауыты салынады? Бұл сұрақ соңғы 10 жылда айтылып келе жатқан мәселе. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан.